Футболисты Айка. Ну а затем Набиль Боуи на 11-й минуте забил тот самый гол. Көрермендеріміздің байқап отырсыздар. Әуелде асырылған пас. Айк командасының екі бірдей ойыншысы допқа жету мүмкін ортаға асырылған еді. Қайтадан соққы бағытталмақ. Бірақ бұл соққыдан. Және допты алып кетуге мүмкіндік бар. Кетевома соққы бағыттады. Бірақ қорғаушыға тиіп кетті. Соның кесірінен қақпаға дәл ұшпады. Бірақ дей тұрғанменде бұрыштама добы бар. Бұрыштама добын Кетевоманың өзі орындамақ. Фоксидің бұрыштама топтары өте жақсы. Дәл шада. Қазір Дмитриенко барды. Қорғаушылардан. Ничья и одно поражение. Поражение, напомню, вот Хапаэля. Но оно абсолютно ничего не сыграло. Ответного мяча. Блестящая атака. Посмотрите, все же вода камень точит и сыграла атака. Фокси все-таки навесил на Таната Мусурбаева, и тот забил. Два самых опасных футболиста в составе Астаны сделали свое дело и не помог хваленый Патрик Алгрен. Еще раз смотрим. В центре Танат Мусурбаев выпрыгивает хорошо и вроде не получилось у него подстроиться под мяч, но все-таки он пробил. И все-таки забил Танат Мусурбаев. И тут же в ответную атаку идут футболисты Айка, бьют поворотом. Очень опасно. Просвистел рядом с правой стойкой. Вместо Георгия Жукова на поле выходит Патрик Твумаси в поединках. Айка. Замечательная атака. Нужно забивать. Фокси! Какая досада! Сейчас не попадает в створ наш 10-й номер. Блестящая атака. Посмотрите, уже в положении практически лежачим находился Патрик Калгрен. Можно было и подсечь, но Фокси решил пробить на точность, не на силу. В итоге слегка удар его разминулся со створом. Бисебеков. Пас жап-жақса өтті қазір Таңат Мусурбаев. Және отын ары қарай тамаша пас. Фокси Кетевома айбалаңына сұлды. Пас керек қазір. Және әлі де шабуыл аяқталған жоқ. Тумасидің артқы аяқпен. Кешіріңіздер. Шалқы аяқтап тұрып кепкен сәті. Кетевома тамаша пас. Таңат Мусурбаев та топ. Және офсайд. Офсайд, офсайд. Ойын саналмайды, гол саналмайды бұл. Жанкүйерлер қуануда. Бірақ оған дейін ойыннан тыс қалған екен Таңат Нөсербаев. Көптеген трибунадағы жанкүйерлер әрине де бұл жағдаймен келіспейді. Мінекей байқасаңыздар, кішкене де болса алда болған екен. Фокси орындамақ. Твумасиді ортаға шақырды. Саме. Әуелете асырылған пас және қақпаға бағытталған соққа. Наразы болуда, уақыт сырғып өтуде. Алыстан бағытталған соққы және қиыс кетті. Одан да бірден көтере салғаны дұрыс болар мед әуелетіп басты. Арқылы сықылып өтіп кетпекші болған Патрик Твумаси. Жақсы жылдамдығы бар Твумаси қазір. Гаррет Бейлдің жылдамдығын жасалды. Алаңның сыртына шығып барып өнер көрсетті. Және төртінші қапталда тұрған төрешінің өзі және Стам Немир Стойловтың өзі қазір Патрик Твумасиге кедергі келтіріп қалған болатын. Биылғы маусымда, еврокубтық маусымда Антеп Вучемиловичтің бұл екінші матчы төрешілігі тұрған, ал бірінші матчта ол Албания... Сыграть и все. Свисток Анте Вучемиловича фиксирует счет 1-1. Астана, проигрывая по ходу, сумела завоевать неплохой результат.